Қайырлы күн, құрметті көрермен, әріптестер. Астана қаласының коммуникациялар қызметінің алаңында баспасөз конференциясын бастаймыз. Бүгінгі тақырып заң және тәртіп, балаларды қорғау шаралары. Спикерімізбен таныс болыңыздар. Әділбаев Серік Тәукеұлы, Астана қаласының білім басқармасы басшысының орынбасары. Дорогие зрители, мы начинаем пресс-конференцию на тему «Закон и порядок о мерах, предусмотренных для защиты детей». Хочу напомнить зрителям, что вы можете задавать свои вопросы в прямом эфире нашему спикеру, а также оставляйте вопросы на наших аккаунтах в соцсетях. Ендеше бастаймыз. Құрметті Серік Тәукеұлы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері, ата-аналар және қала тұрғындары. Балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету қала басшысының күн тәртібінде тұрған маңызды мәселелердің бірі. Елордадағы 877 білім беру ұйымы бар. Оларда 391.020 бала тәрбиеленіп білім алып жатыр. Оның ішінде 648 балабақшада 72.200 бала, 193 мектепте 288.561 оқушы, 32 колледжде 38.062 студент оқып жатыр. Астана қаласының білім басқармасы балалардың құқықтарын қорғау мақсатында басым бағыттар бойынша тиісті шаралар жүргізіп жатыр. Бүгінгі таңда қаланың барлық білім беру ұйымдарындағы автоматты өрт дабыл жүйелері, бейнебақылау камералары мен дабыл түймелері бірыңғай басқару орталығына қосылған. Білім беру мекемелері бірінші санатта лицензиясы бар күзет ұйымдармен қамтамасыз етілген. Өткен жылы Астана қаласы әкімінің қолдауымен психологиялық қолдау орталығы ашылған. Мектептер мен колледждерде оқушылар мен ата-аналарға тегін психологиялық консультативтік көмек көрсететін кабинеттер жұмыс істейді. Қамқоршылық және қорғаншылық қызметін нығайту мақсатында 100 әдіскер арналған штаттық бірлік бөлінді. Жаңа оқу жылынан бастап 200 педагог-психологтың штаттық бірлігі қосымша бөлінді. Қалалық прокуратурамен бірлесіп, тұрмыстық жағдайы ауыр тәуекел тобындағы балаларды тұрмыстық жағдай тексерілді. 3673 рейд жүргізіліп, 42 отбасына психологиялық және әлеуметтік көмек көрсетілді. Бүгінде басқарма құқық бұзушылықтың алдын алу жұмыстарын күшейтіп, 2025 жылға арналған 36 шарадан тұратын жоспар бекітті. Ақпан айының 13 мен 28 жұлдыз аралығында жасөспірімдер арасындағы құқық бұзушылықтардың алдын алу, балалар мен жасөспірімдердің психологиялық сауаттылығын арттыру мақсатында білім беру ұйымдарында өмірге ие деп айт деген акциясы өткізілді. Ата-аналар мен білім беру ұйымдарының 5 және 11 сынып аралығындағы оқушылар үшін қауіпсіздік балалық шақ, қамқорлы ата-ана болу тақырыбында семинар тренингтер ұйымдастырылды. Ашық есік күні аясында жоғарғы сынып оқушылары мен колледж студенттері полиция департаментінің кинологиялық орталығына барды. Балалар есірткіден зияндығы туралы лекциялары оқытылып, кинолог мамандардың жұмысымен таныстырып, орталық ішінде экскурсия өткізілді. Жас ұрпақтың құқықтық сауаттылығын арттырып, жасөспірімдер арасында құқық бұзушылықтарды алдын алу мақсатында заң және балалар қателіксіз болашақ атты тақырыпта мектептерде қойылымдар қойылып, байқау ұйымдастырылды. Сондай-ақ YouTube әлеуметтік желісін тиімді пайдалану мақсатында апта сайын ата-аналарға арналған қауіпсіздік мәселелерін түсіндіру бойынша бейнероликтер жарияланып келеді. 2024 жылдың басынан бері 2018 профилактикалық кеңес отырысы өткізілді. Бұл 2023 жылмен салыстырғанда 39%-ға көп. Яғни аталған бағытта жұмыстар жанданып жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда ювеналды полиция есебінде 193 кәмелетке толмаған бала тұр. Сонымен қатар мектепшілік есепте 785 оқушы тіркелген. Бұл өткен жылдармен салыстырған кезде едәуір артқанды көрсетеді. Бұны біз аталған көрсеткіш білім беру ұйымдарында балаларды анықтау және оларды қолдаумен қамтуға бағытталған алдын алу жұмыстарының күшейтілгенін білдіреді. Бұл санның көрсеткіштің өсуі. Есепте тұрған кәмелетке толмағандармен жеке жоспар бойынша жұмыс жүргізілуде. Мектептің әрбір оқушысына және колледж студентіне әлеуметтік портрет жасалған. Оқушылар арасында жанжалды жағдайларды жедел әрекет ету үшін 16 тұрақты мобильді топ
құрылып жұмыс жасайды. Оның құрамына ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері, прокуратура қызметкерлері, полиция департаменті және белгілі қоғам, спорт және мәдениет қайраткерлері кіреді. Елордада балалардың бос уақытын тиімді өткізу мақсатында жалпы білім беретін мектептерде қосымша білім беру ұйымдарының 135 филиалы жұмыс жасайды. Онда 213.556 оқушы бар. Мектеп ішінде жұмыс істейтін үйірмелерде 84.333 оқушы білім алып жатыр. Жалпы елорданың 81,5% оқушылары бос уақытты ұйымдастырылған. Жасөспірімдер арасында құқықтық мәдениеттерді арттыруға бағытталған іс-шаралар тұрақты түрде өтеді. Олар сынып сағаттары, лекциялар, сауалнамалар, байқаулар, әңгімелесулер, кездесулер, тағы да басқадай шаралар өткізіліп жатыр. 2024 жылдың қазан айында буллинг, бопсалау және басқа да балаларға қатысты зорлық-зомбылық әрекеттерін алдын алу мақсатында 107 мыңнан астам оқушыға тестілеу жұмыстары жүргізілді. 25 жылдың қаңтар айынан бастап бұл тестілеу барлық қала мектептерінде жалғасын табуда. Қаланың білім беру ұйымдарында антибуллингтік бағдарлама іске асырылуда. Осы мақсатта арнайы пилоттық жоба ретінде 5 мектеп белгіленіп, бүгінгі күнде жұмыс жасауда. Бұл бағдарлама аясында буллингтің алдын алу және азайту, сондай-ақ буллинг жағдайларын шешу бойынша шаралар өткізіледі. Сонымен қатар мұғалімдерге оқушылардың алаңдатушылық деңгейін анықтау дағдылары бойынша оқыту жүргізіледі. Қаланың 5 білім беру ұйымында дос болайық бағдарламасы іске асырылып жатыр. Осы бағдарламаның аясында мұғалімдер білім беру ұйымдарында буллингтің алдын алу ғылыми практикалық негіздері тақырыбында біліктілігін арттыру курсын өтуде. Елорда білім беру ұйымдарында бала қорғау QR коды белгілері орналастырылған. Әр мектепте, әр білім беру ұйымында тиісті жерлерінде аталған QR кодтар орналастырылған. Сонымен қатар әр мектептің ішінде ақпараттық 111 сенім телефондарының жұмыс жасайды. Ол туралы ақпарат бүкіл біздің білім беру ұйымдарында көрсетілген және жарияланған. Қысқаша, балалардың қауіпсіздігі мектептерде құқық бұзушылық бойынша жұмыстар тұрақты түрде жүргізілген. Алайда айта кететін жағдай, ата-аналарда оқушылармен бірлесе әңгімелесу жұмыстарын үйлерде тәрбие барысында, сөйлесу барысында жақынырақ қарым-қатынасты орнатып, бірлесіп осы қауіпсіздігіне, жол қауіпсіздігіне, жүріп тұру қауіпсіздігіне, тағы да қосымша үйдегі тұрмыстағы өрт қауіпсіздігіне қатысты және көп жағдайлар болып жатыр, терезеден құлап кету жағдайлар болып жатыр. Сол қауіпсіздігіне байланысты ата-аналарда белсенді жұмыс жасау тиіс балалармен. Соны айта кеткім келеді. Құрметті ата-аналар, басым көңілді баланың қауіпсіздігіне үйден, отбасынан, ата-ананың тәрбиесінен бастау қажет. Сонымен жалпы менің баяндамам аяқталды. Орыс тілінде баяндамамды жалғастыруға рұқсат етіңіздер. Добрый день, уважаемые представители средств массовой информации, родители и жители города. Обеспечение безопасности детей является важным вопросом, который ежедневно находится на повестке дня руководства города. Сегодня система образования в системе представляет 877 организаций с общим охватом 391 тысяч детей. 648 дошкольных организаций охватывают 72 200 детей, 193 школы города с общим контингентом обучающихся 288 561 детей. Ну а 32 колледжа у нас охватывает 38 062 студента. В вопросе охраны прав детей нами обозначаются приоритетные направления, где принимаются действенные меры. На сегодняшний день все организации образования города Астаны подключены к системе автоматической пожарной сигнализации на 100%. Обеспечены цифровым видеонаблюдением, турникетами, охранными организациями, имеющие лицензию первой категории. Также все камеры, тревожные кнопки подключены к Центру оперативного управления Департамента полиции города Астаны.
Создан отдельный центр психологической поддержки, действуют кабинеты оказания бесплатной психологической консультации, помощи учащимся, родителям, а также педагогам. В целях укрепления службы опеки и попечительства дополнительно выделен штат в количестве 100 единиц. Это методисты у нас. С нового учебного года дополнительно выделено 200 штатных единиц педагогов-психологов. Совместно с прокуратурой города обследуются жилищно-бытовые материальные условия проживания детей, находящихся в трудной жизненной ситуации, либо в группе риска. Проведено 3673 обхода, оказана психологическая и социальная помощь 42 выявленным семьям. Управлением образования начат еженедельный мониторинг событий с участием детей. Усилена работа по профилактике правонарушения. Утвержден план профилактики правонарушения на 2025 год. Документ включает 36 мероприятий, направленных на предупреждение правонарушений среди несовершеннолетних. Совместно с Департаментом полиции в период с 3 по 28 февраля проводилась городская информационная акция «Скажи жизни да». Для родителей, учащихся с 5 по 11 классов, провели семинар-тренинги «Безопасное детство. Бережное родительство». В рамках проведения Дня открытых дверей в организациях правопорядка учащиеся старших классов и студенты колледжа посетили Центр кинологической службы Департамента полиции. Детям провели лекцию о вреде наркотиков и ответственности за их распространение. Сотрудники Центра рассказали о профессии кинолога и провели экскурсию по территории. Организован еженедельный выпуск роликов на YouTube-канале с рекомендациями для родителей по вопросам безопасности детей. В целях повышения правовой грамотности подрастающего поколения и профилактики правонарушений среди несовершеннолетних проводится конкурс школьных спектаклей «Закон и дети. Будущее без ошибок». В 2024 году проведено 2018 заседаний Советов профилактики, что на 89,6% больше за аналогичный период 2023 года. На сегодняшний день на учете ювенальной полиции состоят 193 учащихся, на внутришкольном учете состоят 785 учащихся, значительный рост составляет по сравнению с прошлым годом. Это что показывает усилие профилактической работы в организациях образования. С подучетными несовершеннолетними ведется работа по индивидуальному плану. На каждого учащего школы и студента колледжа составлен социальный паспорт. Созданы 16 мобильных групп для оперативного реагирования в случаях конфликтных ситуаций среди учащихся. Во всех общеобразовательных школах функционирует 135 филиалов организаций дополнительного образования, где обучаются 213 556 учащихся. В функционирующих при школах кружках занимаются 84 377 учащихся. В целом досуг организован у 81,5% учащихся столицы. Проводятся мероприятия по повышению правовой культуры среди несовершеннолетних. Это постоянное проведение классных часов, беседы, лекции, опросы, конкурсы, также тематические встречи. В октябре 2024 года проведено тестирование более 107 тысяч учеников по предупреждению травли. То есть это современным языком, сейчас это модно, называется буллинг, вымогательство, других насильственных действий в отношении детей. С января 2025 года данная работа по тестированию продолжена во всех школах города. Реализуется антибуллинговая программа в организациях образования города. Для этого пилотный проект определены 5 школ на территории города. В рамках данной программы проводятся мероприятия по предотвращению и уменьшению травли, проведению уроков тематических дежурств, совместных чтений, также по разрешению выявленных случаев буллинга, а также обучение учителей навыкам определения степени тревожности учащихся.
Реализуется программа «Дос болайық» в 5 организациях образования города. В рамках данной программы проходят курс повышения квалификации педагоги на тему научно-практические основы профилактической программы буллинга в организациях образования. В организациях образования столицы размещены таблички с QR-кодами «Бала қорғау». Действует телефон доверия 111 при каждом отделе учреждений образования. В целом обеспечение безопасности несовершеннолетних в организациях образования находится на особом контроле. Мой доклад окончен. Спасибо за внимание. В целом мне хотелось бы краткий месседж для родителей. В целом школа ведет работу на достаточном уровне. Вместе с тем хотелось бы, чтобы и родители понимали ответственность в этом направлении, понимали что воспитание и профилактическая работа дома, в семье, с родителями, она всегда будет на голову выше той работы, проводимой в школе. Но вместе с тем школа работает, отрабатывает, все эти мероприятия у нас проводятся. Хотелось бы, чтобы родители проявили особое внимание в вопросе с детьми по безопасности дорожного движения, по пожарной безопасности, дополнительных поведений в обществе, также все меры безопасности, что касается наших несовершеннолетних. Спасибо большое. Благодарим за развернутый доклад. Құрметті көрермен, біз сұрақ-жауап кезеңіне көшеміз. Дорогие зрители, мы переходим к сессии вопросы-ответы. И наш вопрос звучит так. Какие дополнительные меры планируется внедрить в образовательных учреждениях для повышения уровня безопасности детей, включая новые технологии или изменения в законодательстве? Новые технологии. Касательно новых технологий, на сегодняшний день есть определенные вопросы по обеспечению, как я ранее говорил, все наши организации обеспечены видеокамерами и подключением ЦОУ, но есть определенные моменты, где есть, условно говоря, территории, участки школ, где не охвачены видеокамерами. То есть есть определенные зоны, где пока еще не охвачены видеокамерами. Сейчас мы ведем эту работу по дооснащению, планируем, есть определенные, проведен анализ среди школ, есть новые технологии, рассматриваем датчиков движений дополнительных, есть интеллектуальные системы, которые мы тоже рассматриваем, подключение искусственного интеллекта по работе анализа поведения учеников на территории школы, как в коридорах, в классах, также и на улице. Дополнительно работа проводится, как я говорил ранее, с программами антибуллинговой, антитравли. Пилотный проект сейчас анализируется, он у нас успешно реализовывается. По итогам пилотного проекта далее будет приниматься решение о масштабировании в целом на территории города, во всех организациях образования. Дополнительные по законодательству, конечно же, мы совместно с Министерством просвещения постоянно проводим эти анализы. Дополнительные меры привлечения родителей в работу профилактики правонарушений среди несовершеннолетних, в работу профилактических советов по профилактике правонарушений. То есть тут большая, огромная работа планируется в рамках того действующего треугольника ребенок, родитель и педагог. В этом направлении работа у нас сейчас продолжается. Пожалуйста. Благодарим за ответ. Следующий вопрос. Как оценивается эффективность внедренных антибуллинговых программ? И есть ли уже измеримые результаты по снижению случаев травли в школах? Как я ранее говорил, сейчас на территории города, в наших школах, в 5 школах проводятся пилотные проекты, как под названием «Дос болайық», точно так же и у нас антибуллинговая программа еще дополнительно по 5 школам проводится. На сегодняшний день эта программа пробируется, проводится, ждем анализ, ждем, конечно же, результаты.
Я думаю, к концу учебного года мы получим результат и будем принимать решение о масштабировании по городу. В целом, оно у нас постоянно мониторинг работы, анализ проводится. У нас, как вы знаете, через ЕУ документолог поступают обращения от жителей города. Ну, на сегодняшний день по аналогии на прошлом году аналогичная ситуация намного меньше. Намного меньше. Оно не исключает, конечно, так как у нас контингент детей, он достаточно большой. Мы, как я ранее говорил, проводим анкетирование. 107 тысяч учеников провели анкетирование. Согласно этому анкетированию выявляются направления работы психологов, в целом администрации школы с данными учениками. То есть оно проводится в школах у нас определенным контингентом, по возрастным контингентам учеников. И дальше мы по нему с участием Центра психологической поддержки и наших правоохранительных органов, если необходимости, психологов, методистов, совместная команда работает в каждой школе. В целом мы видим положительный результат, но конечный результат мы ждем в конце учебного года, чтобы в дальнейшем принимать решения. Спасибо за развернутый ответ. Какие конкретные шаги предпринимаются для вовлечения детей и социально уязвимых семей в дополнительные образовательные и досуговые программы, чтобы минимизировать их попадание в группу риска? Зачастую, в целом у нас в городе, я скажу, что по работе с семьями ТЖС, тяжелой жизненной ситуации, специально для этого создан центр Жанъя, где рассматривается вопрос комплексно каждой семьи, в том числе работает управление образования по обеспечению детей досуговыми мероприятиями, либо там дополнительным образованием. Зачастую, да, мы определяем школы, в школах есть свои наши, там, где учится данный ученик, мы направляем его в дополнительные секции, кружки. При необходимости мы также данных учеников направляем в наши дворцы школьников, которые у нас есть. Как вам известно, дополнительно планируется строительство, расширение сети наших объектов дополнительного образования, которые будут полностью также в этом направлении работать на общество. Вместе с тем, хотелось бы акцентировать внимание, к сожалению, когда мы обращаемся в эту семью определенного группы риска детей, родителей зачастую отказывают, мотивируя тем, что надо возить, надо определенное время уделять, надо транспортировкой заниматься, либо дополнительное уделение времени. То есть заинтересованности и незаинтересованности. Мне бы хотелось бы тоже родителям дополнительно сказать, что дополнительное образование для детей – это дополнительный полностью шанс выровнять его поведение в обществе, добиться многих успехов не только по учебе, но и по физической культуре, либо по творческим направлениям. Хотелось бы, чтобы родители тоже особое внимание обратили на развитие детей физическое, также и творческое, конечно же. Вот. В целом, да, как мы говорили, что из семьи СУСН есть определенные контингенты, которые у нас обеспечиваются, конечно, бесплатно дополнительным образом. Благодарим за ответы. Құрметті Серік Тәукеұлы, уақыт бөліп Астана қаласының коммуникациялар қызметінің алаңына келгеніңіз үшін алғыс білдіре отырып, қызметіңізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермен, бүгінгі брифинг өз мәресіне жетті. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.